Алматыда болған ұшақ апатынан соң Қостанай облыстық төтенше жағдайлар департаментінде шұғыл штаб құрылды. Оның құрамына дағдарыс орталығының мамандары мен психологтар енген. Соңғы тәулік ішінде штабқа 18 қоңырау шалынған. Көбісі апатта қаза тапқандардың, зардап шеккендер арасында туыс-туғандары, жақын таныстары бар жоғын білуге асыққан. Төтенше жағдайлар департаментіндегі шұғыл штабтың байланыс жүйесі соңғы тәулікте тыным тапқан жоқ. Бірі қайғылы оқиғаның анық қанығын білгісі келсе, енді бірі жолаушылар тізімін талап етеді. Мұндағы мамандар олардың бәріне жағдайды байыппен түсіндіруге тырысады. Әңгіме барысында бұл оқиғаға адамдардың жан дүниесіне қаншалықты әсер еткендігін аңғару қиын емес. Күйзеліп, көз жасына ерік бергендер көп болды. Сөзбен болса да жан жарасын жеңілдетуге тырыстық. Сол ұшақ апатынан Қостанай облысының Қызбел ауылының тумасы Абай Нұрбеков те қаза тапты. Ол әйелімен, төрт баласымен, ауылдағы ата-анасы бауырларымен жаңа жылды бірге қарсы алмақ болып жолға шыққан еді. Бірақ тағдыр оған жеткізбеді. Орны толмас қасіретке душар болған марқұмның ағайын бауырларының тез арада Алматыға жетуіне штаб мамандары барынша көмек қолдау көрсетті. Біз Нұрсұлтан әуежайындағы штабпен хабарласып, Алматыға дейінгі билет мәселесін шештік. Барған тұста да көмек қолдау көрсету жағын қарастырып қойдық. Балалардың қай ауруханада, қандай жағдайда екендігін анықтап біліп отырдық. Жол бойында Абайдың бауыры Әділханмен үнемі байланыста болдық. Абайдың інісі Әділханмен біз телефон арқылы жолда бара жатқан кезінде тілдестік. Ұшқанына бір жарты сағаттан ауған, жарты сағаттан құлаған. Енді өзі шек көп өтті, енді қалғанды. Қалғар енді ауыр жағдай жатыр қазіргі таңда. Қабырғаны қайыстырған қайғылы оқиға ешкімді бейжай қалдырған жоқ. Қалың жұрт қайтыс болғандардың жақындарына көңіл айтып, тірі қалғандардың амандығын тілеп жатты. Қостанай Торғай өңірінің елі атынан білдіріп, көңіл айтамыз. Әрине, апатта аман қалса да жандары қиналып, жарақат алған жандарға тезірек сауығып кетсе екен дейміз. Келер жылы елімізді кенет кеселден сақтасын деп тілеймін. Ал төтенше жағдайлар департаментіндегі шұғыл штабтың жұмысы әлі бір тәулікке жалғасады. Мағауия Қалиев, Ермек Мұхамедияров, Қостанай, Хабар 24.